Армысыз қадірлі көрермен, 5-ші арна эфирінде Шарайна ақпараттар қызметі студияда мен Арман Қазбек. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына аңдатпа. Қарағандыда Созвездие қонақ үйінің төбесінен экстремалды аттракционнан секіру кезінде болған бақытсыздыққа қатысты сот басталды. Ашық түрдегі ағын су каналынан ажал құшқан 9 жасар баланың өліміне қатысты полиция қылмыстық іс қозғады. Сендер жаңа Қазақстанның жарқын болашағын қалыптастыратын ұрпақсыңдар. Нөмірі 6-шы мектеп оқушылары Тоқтар Әубәкіровпен жүздесті. Ашық түрдегі ағын су каналынан ажал құшқан 9 жасар баланың өліміне қатысты полиция қылмыстық іс қозғады. Осы уақытқа дейін бұл оқиға бақытсыз жағдай болып саналып келген. Бүгін іс қайта сараланып, тергеушілер Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 306 бабы 3-ші бөлігі абайсызда адам өліміне әкеп соққан, қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін жұмыстарды орындау не қызметтерді көрсету фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Сараптама да тағайындалды. Еске сала кетсек, 3-ші сәуірде бала ашық тұрған ағынды кәріз суы маңында ойнап жүріп суға құлаған. Сол күні арнада су көтеріліп, тереңдігі 1,5 метрге жеткен. Ағын баланы жерасты құбырына тартып алып кеткен, құтқарушылар оның денесін ағыстан 200 метр төмен жерден тапты. Бүгін Қарағандыда 25 метр биіктіктен өрмелеу арқанымен секіріп, қаза табу оқиғасы бойынша сот басталды. Еске салсақ, өткен жылдың 10-шы қазанында 33 жастағы Евгения Леонтьева Созвездие қонақ үйінің төбесінен экстремалды аттракционнан секіру кезінде ажал құшқан. Жан түршіктірер оқиғаның бүгінгі жай-жапсары турасында. 33 жасар Александр Музникас пен адвокаты бет әлпеттерін көрсетуден бас тартты. Сотталушы жарты жылдан төңірегінде тергеу изоляторында отыр, және де өзін оқиғаға қатысы жоқ деп санайды. Музникас Флай Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкері емес. Оның үстіне ол жай ғана көмектесіп жүрген. Қорытындылай келе сарапшылар Музникастың әрекеттерінде қылмыс құрамы жоқ екенін нақты айтты. Қайтыс болған Евгения Леонтьеваның туыстары мұнымен келіспейді. Қыз экстримді жақсы көрді. Ал 4-ші қазанда туған күніне досы оған роуп джампингке секіруге сертификат берген. Аттракцион Қарағандыдағы қонақ үйдің төбесінде шамамен 30 метр биіктікте орналасқан. Я сказал, давай тогда снимать. Мен оған бірінші секірейін деп айттым. Мен секіремін, біз үйге барамыз деді. Леонтьева қорықты. Бұл жолы секіргісі келмеді. Сотталушы Леонтьеваға, сіз бірінші рет секіріп тұрған жоқсыз. Қалай екенін білесіз. Мен бұл белдікті бекер тақтым ба деді. Содан кейін секіруге пәрмен берді. Нұсқаушы пәрмен берді, Евгения секірді, бірақ қауіпсіздік кабілі құлауды бәсеңдетпеді. Ал марқұм күйеуімен достарының көзінше жерге және металл құрылымға ауыр соққымен құлады. Көптеген жарақаттардан ол ауруханада қайтыс болды. Олар іс әрекеттерін келістірмеген, ол төменге қарамаған, арқанның байланғанына көз жеткізбеген, тек оған секіріңіз деп айтқан. Мен мұндай ешкімге тілемеймін. Ол тіпті кешірім сұрамады. Бір-біріне қарама-қарсы отырды. Ол жерде не ойлайтынын білмеймін. Оның кінәсі 100%. Флай Қазақстан компаниясының директоры Ресей Федерациясының азаматы. Сотталушының қорғаушылары оны басты кінәлі деп санайды. Флай компаниясы Қарағандыдан басқа Алматы мен Астанада жұмыс істейді. Олар өздерінің әлеуметтік желілердегі парақшаларында 12 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқанын және қауіпсіздікке кепілдік беретінін атап өтті. Бір секірудің құны 5-тен 30 мың теңгеге дейін биіктікке байланысты. Бұл 25-тен 245 метрге дейін. Александр Музникасты Қылмыстық кодекстің 306 бабының 3-ші бөлігі бойынша абайсызда өлімге әкеп соққан қауіпсіздік шараларын қамтамасыз етпей қызмет көрсету бойынша айыптауда. 5-тен 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жандос Бақытұлы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Бюрократиядан арылтудың қағидаттары айқындалды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік аппараттың қызметін бюрократиядан арылту жөніндегі шаралар туралы қаулыға қол қойды. Бұл құжат аясында мемлекеттік салада шешімдер қабылдаудың тиімділігі мен жеделдігі артып, құжат айналымы қысқармақ. Мемлекеттік орган басшыларының жауапкершілігі де айрықша артатын болды. Мемлекеттік аппарат қызметін бюрократиядан арылту жалпы мемлекеттік басқару жүйесін реформалау қажеттілігін президент халыққа арнаған үндеуінде де жолдауда да айтқан болатын. Өйткені бюрократия қашандағыдай қай салада болмасын жұмыс сапасына сызат түсіреді. Мемлекеттік органдар ісінде кемшілік кетіп нәтиже болмауына да жұмыстың жүйесіздігі себеп. Сәуірдің 14 күні заңдастырылған қаулыда мемлекеттік органдарды бюрократиядан арылтудың 5 қағидаты айқындалды. Біріншісі, істеліп жатқан жұмыстың нәтижесін басымдылығы болу керек, оның жаңағы қалай жасалып, оның үлгісіне, формасының көрі нәтижесі болу керек. Халыққа нәтиже керек, оның қалай жасалып жатқанын, оның ешкімнің онда жұмысы жоқ. Халыққа міне қазіргі нақты нәтиже керек.
Яғни ол жұмысты қандай тәсілмен жүзеге асырған емес, нақты шаруаның нәтижесі сұралады. Екінші қағида цифрландырудың талабы. Мемлекеттік аппарат азаматтар мен бизнеспен жалпы өзара іскерлік барысында толықтай сандық үлгідегі жұмысқа ауысуы тиіс. Бізде цифрландыру бағдарламасы қабылданған. Ендігіде әр мемлекеттік органдағы бизнес үдеріс, яғни құжаттың түскенінен бастап соңғы жауабына дейін сандық үлгіде орындалатын болды. Үшінші қағидат мемлекеттік орган басшыларының қандай да бір мәселе бойынша жауапкершілікті мойнына алып, өздігімен шешім қабылдауына қатысты. Қазір біздің басшылар сол шешімді қабылдау үшін енді үлкен жиналыс жасайды, үйтейік, бүйтейік, сөйтейік деп қашат бәрі шешім қабылдаудан. Бірақ ол оның жұмысы, оның жауапкершілігі, ол заңмен, басқа да нормативті құқықтық актылармен көзделген негізінде. Бірақ қорқады. Жоқ, әкімге жаза салайыншы, әкім өзі шешсін, әйтпесе министрлікке жазайық, министрлік өзі шешсін деп жататын мысалы. Ол не деген сұмдық? Қысқасы ендігіде қаулы негізінде бірнеше басшылардың шынымен сол мекемені қаншалықты басқара алатынын бағдарлай аламыз. Қорықпай шешім қабылдап, сол ісіне жауап бере алатын басшығана қызметіне сай келмек. Мемлекеттік қызметтен бюрократияны қысқартуға қатысты тағы бір қағидат қағазбастылықтан арылу. Яғни ішкі рәсімдер мен процестерді жедел жүргізу үшін оңтайландыру. Бәрі халыққа, кәсіпкерге, адамға тиімді, ыңғайлы болу керек. Көз бояушылық деген бюрократ, әй тұра тұрыңдаршы, анда бар, мына кабинетке бар, ана кабинетке бар деп, бәрімізді анаған сілтеп, мынаған сілтеп, сөйтеп, енді көзіміз көріп жүр ғой. Сондықтан адамдардың да жаңағы мемлекеттік органның шыққаннан кейін, бұл бюрократы, көз бояушылар, бюрократтар деп айқайлап жататыны да содан. Мемлекеттік органдағы тағы бір келеңсіздік қызметшілер құжатқа қол қоюға басқа да шешім қабылдар тұста бірінші басшыны тосып дәрменсіз отыруында дейді спикер. Ал ол міндетті орынбасарлар атқарса жұмыста тұраламайды. Серік Мәлібекұлы өз сөзінде мемлекеттік орган басшылығы халықты неге аптасына бір мәрте ғана қабылдайды, неге күнде қабылдамайды? Басшыға кірудің өзі мұң дейді. Осындай кемшін жайларды жою үшін мемлекеттік аппараттың қызметін бюрократиядан арылту қаулысы бекітілді. Енді алдағы мерзімдік айларда жауапты құрылымдар осы қаулыны жүзеге асыру үшін бірқатар тапсырманы орындауға міндеттелді. Құқықтық актілерде қайта қаралады. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шавелев, 5-ші арна. Фермерлерді агротехнологияларды сақтауға шақырды. Аймақ басшысының қатысуымен Осакаров ауданында агрокеңес өтті. Облыстың ауыл шаруашылығы өндірушілері, экономистер мен ғалымдар өз пікірлерімен бөлісіп, барлық мәселелерді ортаға салды. Толығырақ алдағы сюжетте. Қарағанды облысында жаппай егін егу мамыр айының ортасында басталады. Бірақ қазірдің өзінде барлық ықтимал тәуекелдерді алдын ала болжау маңызды. Бар мәселелерді талқылау үшін өңір басшысы Жеңіс Қасымбек агрокеңес өткізді. Осакаров ауданында кездесуге облыстың барлық ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері жиналды. Қаржы институттарының өкілдерін шақырып, мемлекеттік қолдау бағдарламалары туралы айтылды. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің ғалымдары, өсімдіктерді қорғау, егіншілік, тұқым шаруашылығы мамандары келді. Олар тәжірибелік ұсыныстарымен бөлісті. Егер де біз европалық тәжірибені мысалға алатын болсақ, онда өнімділік қасиеттеріне ерекше назар аударуымыз керек. Яғни ондағы тұқымның қасиеттеріне қарау керек. Бұл біз қол жеткізе алатын өнімнің деңгейі болып табылады. Осы себепті тұқымдарға ерекше назар салуларыңызды сұраймын. Облыстағы егіс алқаптары жыл сайын ұлғайып келеді. Биыл олар миллион гектардан асады. Фермерлерді ауыл шаруашылық технологияларын сақтауға шақырды. Себебі егіннің өнімділігі осыған байланысты. Ал мемлекет жерді ұтымды пайдалануды ынталандырады. Биыл бюджеттен жоғары сұрыпты тұқымдарды, минералды тыңайтқыштар мен гербицидтерді субсидиялауға 3 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Асқар Сыноубаровтың ақпараты бойынша, биыл егістікті минералды тыңайтқыштармен қамту 40%-ға дейін артады. Суармалы жерлердің ауданын ұлғайту жоспарлануда. Көктемгі дала жұмыстарына 20 мыңға жуық ауыл шаруашылығы техникасы тартылады. 23,16 мың тонна жеңілдетілген дизель отыны бөлінді. Сіздердің ауыр, күрделі әрі маңызды еңбектеріңізді түсінеміз. Әсіресе қазіргі күрделі уақытта көптеген жұмыс орындары, азық-түлік қауіпсіздігі мәселелері бар. Сіздер бүкіл әлемде азық-түлік, әсіресе әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасының қалай өсіп жатқанын көріп отырсыздар. Қазір халықаралық тұрақсыздық орын алып отыр. Біздің халықтың мемлекет жүргізіп отырған саясатты қалай қабылдайтыны сіздерге байланысты. Бүгін субсидия мәселелері талқыланды. Осы орайда тағы да қайталаймын. Мемлекет бүгінде осындай қолдау көрсетуге мүмкіндігі бар және оны жасап отыр.
Biz agrarçılardın qarqında teknologiyalarda belsende engizip jatqanın körüp otırmız. Mineralda tıngaytkıştarda, elitalıq tıkımdarda köbire koldana bastadı. Zamanavi önümdeligi joğarı teknikağa jäne cifrlandıru jobalarına investiciyalar sala bastadı. Munday jumıstın nätijesi önüm şıxaru men onıñ sapasın arttıru bolıp tabıladı, dep atap ötti Jeñis Qasımbek. Qazırgı uaqıtta egis nauqanına dayındık barısında tuındaytın barlıq meselelerde jedel şeşu üşin oblıstık ştab kuruldı. Arman Qazbekulu, Natalya Zaits, 5-ci arna. Мен емес, ғарышқа қазақ ұшты. Аспан әлеміне сапар шеккен тұңғыш қазақ, Тоқтар Әубәкіров Кеншілер шаһарына келді. Ғарышкер мектеп оқушыларымен кездесіп, құнды естеліктерімен бөлісті. Қазағым үшін өлуге дайынмын. Дәл осы сөздерді Тоқтар Әубәкіров Союз ТМ-13 кемесімен ғарышқа аттанар алдында айтқан еді. 1991 жылы Қазанның 2-ші жұлдызында қазақ баласының алғаш рет көкке көтерілген тарихи сәті барша түркі жұртының абыройын асқақтатты. Тоқтар Оңғарбайұлы ғарыш кеңістігінде 7 күн 22 сағат 13 минутын өткізіп, талай ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізген. Қазір жасы 70-тен асқан ғарышкер барған жерінде рух, адамгершілік, ұлтжандылық сияқты қасиеттерді ерекше атап жүреді. Бұл жолда Қарағанды қаласының нөмірі 6-шы мектебіне келіп, оқушылармен еркін форматтағы рухани тәлімгерлік кездесу өткізген. Ғаламшарлар мен жұлдыздарды өз көзімен жолған көреген тұлғаның жастарға айтары молынан болды. Біздің кезде мұндай тарихты жақсы жазған бір кітап болған жоқ. Қазір уақыты бәрі бар. Сол ақпаратты ашып, қарап, өзіңе білім ал, ол білім, үлкен білім. Білу деген өз тарихтарыңызды, өз тамырларыңызды қайдан шыққаны соны білсеңдер, онда сендер жақсы болып гүлденесіңдер. Іс-шара барысында сыйлы қонақ мектеп ғимаратында орналасқан ірі авиация және космонавтика мұражайын аралап, қойылған жәдігерлермен танысты. Мұнда ғарышкерлер жайындағы ақпараттар, естелік фотосуреттер, маркалар және зымыран макеттер ұсынылған. Экскурсияны ғарыш әлемі туралы толық картинаны ашатын мұражайдың негізін қалаушы ұстаз Мағрифа Кәрібекова жүргізді. Айта кету керек, музейге биыл 30 жыл толған екен. Балаларға кімді үлгетемін дегенде, осы кісінің батырлығы, қазіргі кейінгі батыр. Баяғыда батырлар емес, сондықтан бұл кісіні қай жағынан болса да үлгі етуге осы кісіні кездестім, материалдар жинадым. 92 жылы 12 сәуірде, өткен 12 сәуірде бұл музейге 30 жыл болды. Сол 30 жылда мен кездеспеген адам жоқ, зиялы әлеуметтік серіктесті істемеген адамдарым жоқ, бәрімен бірге жасадым. Генерал-майор Тоқтар Әубәкіров оқушылармен қауышқанда өзі де балалық шаққа оралғандай әсерде болдым дейді. Концерттік бағдарлама, музей және балалармен сұрақ-жауап бәрде жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Ғарышкер көрсетілген құрмет үшін шексіз алғысын білдіріп, жастарға артар сенімін айтты. Жастар үшін, жастар бүгінгі уақытта бір әсерді патриоттық сезімін оятып, олардың жаңа Қазақстан деген не екен, олардың болашағы қандай болады екен, ол болашағы сондай болу үшін оларға не керек екен қазір уақытта. Жай ғана уақыт өткізбей мектепте білім алып, ғылымға шауып, сондай сезімге мен оларды біраз ашамын. Ақнұр Мұзатаева, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна. Сейчас померила. Қазір мына аяқ киімді киіп көрдім. Керемет жарасып тұр. Жұмсақ, ыңғайлы, өте жақсы. Беларусь және Ресей өндірушілерінің аяқ киім жәрменкесі қарғандылықтарды ғана емес, сондай-ақ енді Теміртау қаласының тұрғындарын қуантуды жалғастыруда. Аяқ киім өндірушілерінің көктемгі топтамасы жаңа модельдермен және өлшем қатарымен толықтырылды. Бүгінде бұл өнімдерді сатып алған адамдар оның жоғары сапасына, кең ассортименті мен қолжетімді бағаларына көз жеткізіп үлгерген. Мұндағы ыңғайлы тауарлар аяқ ерекшеліктері бар адамдар мен жайлылықты бағалайтындарға да арналған. Как правило, все болезни от ног. Әдетте аяқтың барлық аурулары сапасы аяқ киімдерден болып жатады. Сондықтан жақсы сапалы аяқ киім сатып алу керек. Бізде проблемалы аяқтарға арналған аяқ киімдер бар. Сондай-ақ ортопедиялық негізді және сырғанауға қарсы табаны бар түрлер де ұсынылған.
Жәрменкеде сатып алған аяқ киімдерінің алдымен қысқы түрлерін киіп, сапасын бағала білгерген қарағандылықтар енді көктемгі топтамадан өзіне ұнағанын таңдап сатып алуға келген. Теміртау тұрғындары аяқ киім жәрменкесіне арнайы қалаға баруға мәжбүр болды. Осы себепті ұйымдастырушылар көптеген өтініштер бойынша жәрменкені металлургтер қаласында өткізді. Ну, думал в Караганду ехать. Қарағандыға барамын ба деп ойладым. Қуанышымызға орай біздің қалада да жәрменке ашылыпты. Достарыма қоңырау шалып, оларды осында шақырдым. Аяқ киімдер керемет. Маған осы өндірушілердің аяқ киімдері ұнайды. Очень интересно. Маған жәрменке қатты ұнады. Аяқ киімнің түрлері өте көп. Аяқ киімдер жеңіл, әдемі, ыңғайлы. Маған бұл аяқ киім өте ұнады. Беларусь және Ресей фабрикалары аяқ киімдерінің сапасы сын көтермейді. Ауа райының кезгелген тосын сыйы мен өзгерістеріне арналған өнімдер аяққа ыңғайлылық береді. Тәжірибелі кеңесшілер сізге қажетті модельді таңдап барлық кеңестерді айтады. Жәрменкеде сіз іздеген барлық өлшемді қатар бар. Әйелдерге арналған аяқ киім 8000 теңгеден басталса, ерлерге арналған аяқ киімнің бағасы 14000 теңгеден жоғары ұсынылған. Беларусь және Ресей өндірушілерінің жәрменкесі Қарағандыда сәуір айының соңына дейін жалғасады. Сатып алушыларды ұйымдастырушылар Қарағанды қаласында Азия сауда орталығының екінші қабатында күн сайын сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін күтеді. Теміртау тұрғындарын Республика даңғылы 45 мекенжайы бойынша орналасқан Комсомолец кинотеатрына шақырады. Жәрменке Металлургтер қаласында 24 сәуірге дейін өтеді. Жұмыс уақыты күн сайын сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін. Тиімді бағамен қолайлы аяқ киім сатып алу мүмкіндігін жіберіп алмаңыз. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.